Қалай бір штук банан мен сүттен коктейль жасаймыз? Сәлем, достар! Сіздермен «Сарыағаш тәттілері». Бүгінгі бағдарламада біз осындай денсаулыққа өте пайдалы коктейль жасаймыз. Бізге ол үшін бір штук банан және 500 грамм сүт болса, жеткілікті. Бананымызды жақсылап жуып, тазалап, осылай турап, сүтімізге қосып, оның үстіне бір ас қасық шекер қосып жіберсеңіздер болады. Осындай өте керемет, денсаулыққа өте пайдалы коктейль жасаймыз. Мына әдетте балалар негізі сүтті көбінесе ішкісі келмей жатады. Ал егер осындай коктейль жасап берсеңіздер, балаларыңыз күнде сізге «Коктейль жасап бер» деп, былайша айтқанда, миыңызды ашытып отыратын болады. Және де бұл денсаулыққа өте пайдалы, балалардың иммунитетін көтереді. Міне, осындай арнайы блендермен езіп аламыз. Менде осындай осы құрамнан 3 стакан осындай коктейль шығады. Және бұл коктейль өте пайдалы үй жағдайында. Достар, егер де видео ұнап жатқан болса, каналыма тіркеліп, лайк басып қойыңыздар. Сіздер де осындай үй жағдайында керемет коктейль дайындап көріңіздер.